Енді айттым, мен енді сайттарда жазып жатырмын. Қазір енді бірақ халықтың көңілі бұрыла бастады. Аз деп болса бір неге қарай ыңғайлыға келе бастады. Енді бізге қазір таңда енді не керек деген ана. Жастар көп қой, қарсылық жасап жатқандар, неше түрлі сөз айтып жатқандар. Біреулер тіптен кәдімгі әртүрлі сөзді мына жастардың қарап отсаң, жастарды біз солай көтеріп-көтеріп, мақтап-мақтап, біреуін ақын дедік, біреуін батыр дедік. Біреуін осындай деп мына қызметке тұрды. Мен солар бір-біріне сүйінеді, мен сондай бұны. Қазір қарасын көп жастардың бәрі өте тәкәппар. Кәдімгі үлкендердің алдын кесіп сөйлейді. Сенің жағын сындырып жіберемін, сені өйтіп жүремін деп. Енді әйелдер кезінде айтқан әйелдер қаншықтанып кетеді деген. Әйелдер деген қазір қарамайды, сен үлкенсің бе, еркексің бе, боғауызымен қосып кәдімгі осындай етіп. Осылардың бәріне не оның бәрін әрбір сөздің жауабы болады. Бізден аузымыздан, тілімізден шыққан сөздің бәрі енді алладан соны өзімізге қайтарып береді. Ол жылан болып өзімізге енеді. Ол келіп қазір енді осы дізеден қыспақ ұстап бастайды, ақсақтап көбейеді. Мына қазіргі көп мына шалбар киген қыздарымыздың, әйелдеріміздің мына жалаңбас жүрген бәрі табандар жерден ажырап қалған. Яғни жер ұрығына ажырағаннан кейін жүрек соғысы өзгереді. Жүректің қыспағы түседі, неше түрлі аурулар пайда болады. Бүйрек, өкпе, нелердің бәрі кете бастайды. Міне қазір осындай жағдайға келдік. Бұның бәрі енді айналып келгенде ертең болған енді дайындығымызда бірақ мақтап өткен біздің медицина жағынан барлық жағынан дайындалып алып анаған біреуге жаңағы бүйрек ауыстыратын біреуге неғылатқан бұл да бір енді бұл да бір енді әр нәрсенің өзі жақсылық жаманы қатар жүреді ғой. Айналып келгенде олардан ешқандай дәрі дәрмексіз де ешқандай бір мына шығынсыз да емделуге болатын жағдай осы қазір қазақ халқында болсын не істеймін. Біздің мына рухани жаңғыру дегенді қазір 59.2 миллиард ақша аударылған екен рухани жаңғыру. Соның 1-2% ғана шынымен мына ата жолына неғылатын берілетін болса, аударылатын болса біз сол ата жол арқылы біз қазір мына Кейкі батырдың басын кезінде ескертті, мына басымды Кейкі батырдың өзі менің басымды тазартпа жерге қоймаңдар. Кейкі батырдың басын көтерді ғой. Сенің соның басына қойып, соны денесі жетілейін деп жатыр. Көтерді ғой. Таптан жоқ, терезеден көрсетіп жатыр ғой. Көтере берсін. Кесесін көтерді. Кесесін көтеріп, бірақ менің сүйегім жоқ қой. Сүйегім жоқ қой, табалған жоқ қой. Қай жерге жерленген? Мен кесесін көтеріп қойдым. Көтере бердім, мен қазір мына жерге осы Абылай хан атанды күндесін басын көтерді. Елбасымыз алдында Түркістанға барып кескерсін қойып қойды. Ана жерге кескерсін қой. Абылай хан атанды 4 метр жерде жатыр ғой. Саяжайдың ішінде. Сол сияқты біз бүкіл қазақ халқы 550 жылда керей және қан атамыз өзін аталарымыз хандардың басын біз жаңа тойлар бүкіл ел болып. Бірақ осы 330 шақырым бір жерден жатыр ғой. 330 шақырымды жатыр, Қарағанды жатыр. Енді оны қалай көтерілген болады? Көтеру деген сөз әрбір бізде қазір көп жерде мына ғылым дамымаған. Ғылымды қанша әлемде ғылым дамымаған. Ғылымның барлық тегі Шәкәрім атамыз айтқан тау тас қопардым, сосын барып мен ғылым таптым деген. Ғылым деген неден деп айтады? Ғылымның тегі жұмыртқа сияқты жердің астындағы мына сар қуат. Сол сар қуат негіз бастапқы нұр. Біз соған жалғану арқылы ғана біз ғылымды боламыз. Соған сол қуатқа меңгеру арқылы біз мына өмірімізде бүкіл мына табиғат басқарыламыз. Сол ғылым қуаттары деген қазіргі әулие әмбиелердің жерленген жерлері киелі орындар, нұр орындар мінекей. Нұрлы жер деп соны айтады. Осындай нұрлы жердің бізде қазақ жеріндегі ең бірін бірін қайталайтын қанша орындар. Мысалы Бекет атаның басында Қызыр Ілияспен жолығуы болады. Бекет атаның басында Қызыр Ілияспен. Қызыр Ілияс деген қазір енді Бекет атаның басын зираттайтындар абай болу керек та. Енді қазір өзі кезде күнделікті мүмкін жолығып жатқандар болса, ол адам болып өзінің күйімен кездеседі, я болмаса бірдеме сұрайды, әйтеуір бір тұрған енді ол да бір спектакльде ойнаған сияқты да. Мысалы мен өз басым Қызыр Ілиясты тылсым дүние. Тылсым кейіннен барып түсіндім, тылсым дүние ғой. Мен мынандай жағдайға түстім. Қызыр Ілиясты енді бұның бәрі ертегі сияқты. Арыстан бабаның батасы түсті. Алдыңнан көлбеңді өтермін деді. Сосын енді жарайды деген осыдан 10 шақты жыл бұрынғы жағдай ғой. Жарайды деген мен Құран оқып отқан кезде енді біз көретініміз бар, көлбеңдеп алдымнан өтетін шығар деп. Мына ел үстерінде деп. Сөйтіп 5 адам бар баламның машинесіменен қасымда Қуандық деген үлкен кісі болды менің кісі. Оның қызы бар, тағы бар, өзім жұбай бар. Сөйтіп біз енді балам бар, Арыстан бабаның басына бардық. Арыстан бабасының бір барған кезде адам жоқ. Сол түстің маңы түстен өте берген. Анау алыста тұрған отыратын бір несі бар,
алты бұрыш көріп тұрады. Қақпадан кірген кезде. Соған кіріп күн арсында бір адам тұрды. Бір кісі тұрды. Біз жақындарымыз бізге қарай жүрді. Сосын қарама-қарсы келіп, мен енді әдесін жұртқа бір қарап отырмайым, аузым жабылмайды, әңгіме айтып кетемін ғой. Бір тәйке бір тақырып табылды, соны түсіндіріп келедім. Ана кісіні көрінді, бүйт амандастым. Қолдасқан жоқпыз, ассалаумалейкум деп, қолын жүрегіме қойынды, амандасып өте шықтым да. Түрін бірақ есіме түсіре деген бұжыр-бұжыр бір құмның арасында әбден шөлден келген адам сияқты. Бір ескінің бір сондай бір. Сосын жүрегіме бірінен қасымдағы кісіден сұрадым, қой ана кісі танисыз ба дедім. Ой, ол ана Құрбан атаның басына шырақ шығу деп. Сөйтіп шамалы жүріп бара жатқаннан кейін артына қарасам, ол кісі де бір қарады, бір топ келе жатыр екен біздің артын кішкентай ғана шағын, солармен сөйлесіп берген. Енді дегенге дейін қарасам, 100 метрдей жер, қақпаға дейін, 100 метрдей жер шығар. Сөйтіп тұрып, шама жүрген таңа қарасам, ана топ келе жатыр, ана кісі жоқ. Қақпай көрді, бос адам жоқ. Жүрегім дірете қалып, бұл қалай, ұшып өтіп мүмкін емес қой енді. Ана 100 метр жерде бір бас аяғы бір жарты минуттың ішінде жүріп өтіп мүмкін емес қой. Жарты минут енді. Сосын енді Құран оқылды, алыстан барып өтті, не болды, мен көріп едім. Ана Құрбан атаның басындағы шырақшы бөлек. Сосын кейіннен барып тағы сұрадым. Лезе ғой, ана өткенде Құрбан атаның шырақшы ол кісі емес, ондай мен шырақшыны көрген жоқпын деп. Ой, білмеймін деді. Мен сізге айттым ғой, алдыңыздан кездесті ғой, амандастық қой десем. Жоқ, мен ұмытып қалдым дейді. Баламнан сұрасам, баламды ұмытқанмын, қалғанды ұмытып қалғанмын. Мен көрмедім, ешқайсы білмейді енді. Мен бір жынды адам сияқты болып қалдым. Содан өтті, бір ай өткен кезде әйелім айтады, Арыстан баба түсіме кірді дейді. Ал, Арыстан баба түсіме өтті, айтты дейді, мына күйеуіңе мынандай киім алып бер деп айтты. Тоқта дедім бірден. Осы жерден тоқта дедім. Жүр дедім де, бірден базарға барды, өзім машинамен салып алдым да, базарға барып алып кіріп жібердім де. Енді сол киімін сен өзің алып кел дедім, тауып алып кел дедім де. Айтпа дедім де бірақ. Өзім де сондай емес, соған кетті бір кез алып келіп, сол мен алдымда кездескен адам киімін әкеліп тұр да маған. Киген шалбардың түсін, тақтың несін дедім, бәріне дедім. Мен бірден түсіндім. Сонда Арыстан баба маған қызыр елес болып кездесті алдымнан. Қызыр елес болып. Енді екінші тағы да бір жағдай болды, қол қызыр елес кездесті. Ақпар атаның басына Құдан бар, Садық Құсайын деген өзі профессор, деген ғұлама кісі ғой. Соның құдағайымыз бар, менің жұбайым бар, осы төртеуіміз. Сол бір бәшеймен барды, оның еңбек демалысына мені аралатып өтші деді. Бұл да бір 2004-ші жыл болған жағдай енді. 2004 па 2003-те болған. Жарайды деп, сол мен өзім сол көліктің тізгінінде өзім отырмын, соны аралап келіп, неге барады деді, Қараборатаға барайық деді. Мақұл барсақ барайық, соның мен бірінші рет барым, мен білмеймін Қараборатаның басын. Қай жерде екенін, Созақта екенін, соны Созаққа келдік. Созақтан алып та өтіп кеттік. Өтіп пен тамызым кез, өзім ысылап келе жатырмыз. Сол бұрыла берген машина шекіріп кетті. Неден шығып кетті, осыны бестен бері. Өзім ана құдай айтады деймін, мынаған не болды деймін, мен білмеймін мұнда. Ауыл жоқ сияқты деймін. Сөйтіп отырсам, мына оң жақта шал отыр, аяғы ескінің тымақ киген, тымақ сияқты қылып киген, бөрік киген басында. Үстінде анау кәдімгі сүйегін шапан сияқты да отыр бүйтіп. Мына кісі неге отыр дедім де мен енді өзімізге. Үндемей отырғасын біз өте шықтық. Өте шықтық, 30 шақырым жүргеннен кейін барып түсіндім, ай біз атастық қой деп. Солай өтті. Сөйтсе бір кафе кездесіп сұрасам, ой сендер Созақ болды ішінде Қараборатта өтіп кеттіңдер. Сосын бірден түсіндім, жалда тұрған жаңағы Қараборат екен ғой. Біз тоқтап жол сұрауымыз керек ғой деп. Сөйтіп енді өзім сол енді жол сұрайын деп дайындалып сол жерге келе жатсам, жоқ, ана жерден өттім, жоқ, Қараборатаның басынан өзден бірден ескерту берді. Сендер алдарынан үш рет шығым, сендер бізге тоқтам, маған тоқтамай кеттіңдер. Енді қайтпайсыңдар деп. Соны жалбарым әйтеуір соны қайтқан мен көрдім ба? Ол да енді мына Бекет атаның басында тағы бір жағдай болды. Кейіннен оны осындай бір нелерді мен енді айтып отырғаным талайлар кездеседі. Бекет атаның басында бір рет бардық өзіміз, соның ішінде барсақ енді адамдар, неше түрлі адамдар ішінің бәрі сасы екен. Қой мына бізді ұмайды, мен сыртта жатайын деп сыртқанау ар жағында тұрған бір неге адамдар отыратын жерге жаттым. Шамалдан кейін болып келіп жаңбыр жауып тазарды. Сөйтіп отырған кезде бір кезде бір кісі келді, арқасында арқан сұм кісі бар, үлкен кісі келді. Кәрім кіретін есіктің алдында тоқтады, сұм кісіні жерге қойды. Мен енді қарап отырмын бұл кісіні. Сұм кісінен бір кітап алды, ананы оқып алды, сөйттен қайтадан жазғанын салып қойды да соны айтып есіктен кірді. Сосын мен айттым, мына кісі мына дінді үйреніп жүр екен деп. Оған енді сондай бір енді
үйлер бар екен, сөйтіп ана есіктен аттаса мынандай дұға оқисың, әжетханаға кірсең мынандай дұға оқисың деген, кәдімгі сондай үйретіп қойған екен ғой дедім да, соншамен соны кіріп кетті. Сөйтіп отырған кезде мешіттің бір жағында мешіт бар енді, соның кезде мұсылман енді иә сондай оқып жүрген шығар дедім да енді. Сөйтіп былайға кірген мешіттен маған терезені аға кірмейсіз, мына жер таза екен деді да. Сосын мешітке бардым енді. Мешітке барып отырсам, ана кісі намаз оқып отыр жаңағы ғалымда кірген кісі. Намаз оқып отыр да, бірақ ғалымды қағазын оқиды да, оның намазы енді оның бөлек. Бұл мен бұдан мынау мына заманның намазы емес, ол қай жақта кітапта болған деп. Бұрынғы енді бір мені енді соғандай бір сондай ақпарат келді да, бұрынғы замандағы біздің аталарымыз оқыған намаз сияқты. Бұрынғы ғана оқыған. Енді бұл енді бір бөлекше, енді мен оны айта алмаймын, мен жүрегіммен түсінемін да, мынау бұрынғы нәрсе ғой деп. Солай қылып оқыды. Сөйтіп қасымдағы жігіттер мырс-мырс күліп отыр да, ана оқыған айтқан несіне дұғасына. Сосын мен ұрыстым оларды, тинш отырыңдар деп. Сосын аман жоқ, олар тілін байлап отыр, тинш отырыңдар деп. Үндемей тыңдап отырыңдар деп. Тинш отырыңдар. Сосын сөйтіп келді да, ана кісі тұрып та бір кезде бәрін жинап болды да, менің алдыма келді де, 5 теңге келді, 5 теңге қойып батамды берсін маған. Мен де ондай енді ана менен үлкен кісі не айтарын білмей қалдым да, сосын бата бердім, намазыңыз не болсын деп енді. Намаз қабыл болсын, мына алла тағала сізге мынасы осы намаздың бір қасиетін меңгеруге алла тағала нәсіп етсін деп сөйтіп бата бердім да. Сосын кеткеннен кейін сосын ана жігіттер көрсін, сендер не күлдіңдер ол? Көріңдер, бізге де ол сабақ беріп кетті. Біз қазір жұрттан ұяламыз, біздің намазымыз дұрыс болмады ау, мен мына не қылдым ау, мен тақия кидім, жұрт мынаған не дейді деп, ана кісінің қарашы, үлкен кісі ештемеден ұялмайды, мен даладан басып көріп қоятынмын. Өзінің қысылмайды, ана дұғасын оқып алды, соған оқып алды, ол сол жерде жүрген онан басқа адам жоқ сияқты. Қарап отырсаң, сыртынан қарағансаң, ол біреу жүрген сияқты. Біреу жүрген сияқты, ол отырды, сендер күліп жатсаңдар, ол өзінің намазын оқып, оны ешқандай қысылған жоқ деп. Соны сөйтіп мен сізге айтқан, кейіннен барып хабарласты ғой, бекет атаң басына қызыбаясымен жолығасыңдар деп. Сол кезде оқ дедім, мүмкін қызыбаясы бізге сол сабақ беріп кеткен сияқты сөйтіп. Міне күніге қарайсың, мұнда философия ғой отырған. Анау намаз үйіне тұрып, сендер осындай білімді заманда не анау енді білімсіз адам сияқты бір рөлді ойнап тұр спектакль. Сендер білімсіңдер, бәрінен сөйтіп жүріп, өзінен өзің мына дінді не ұстануға қысыласыңдар. Көрдің бе мен деген сияқты да? Сөйтіп. Ана есіктің өзіне сәлем беріп сөйтіп барып отырады кіретін есікке. Біз қарамаймыз ғой, кіріп кетеміз қашан әулиенің басына барғанша тоқтамаймыз ғой. Қасында ғой жатқан үйлерге де сәлем беру деген жоқпын. Ішімізде ең болса, көрдің бе енді ана кісі түптен далада тұрған есікке сәлем берді әулиенің алдына. Ал оны мен енді түсініп отырмын. Сонда осындай енді қазір енді мен кеше мынау Қызылорда облысына барған кезде жақсы мына Сұлтан деген кісілер бір біраз кісілері бар, солар үлкен кісілерге енді бір жағынан ырза боласың, кейде бізден үлкен кісілердің дін жағынан ізденіп намазын оқып қалай да осы әулиелікті меңгерсем деп жүргенде, шынында ештен кеш жақсы дейді ғой. Алла ырза болсын, сондай кісілер айтты. Енді мына Қорасан атаның басына барған кезде өзің сияқты бір оператор жігіт, аты Оңғар екен, сөйтті мына түсіріп ненің бәрін Азаттық дейді ма радиоға түсіріп, мына тыйым салып сен де қағбаны айналмайсың да, ана қағбаның көшірмесі бар ғой, оны жүгіруге болмайды, бұның бәрін неғылан ол тыйым салған деп. Сөйтіп шырақшы қорқып, ой болмайды, мені кеп телевизорге түсіріп кетеді деп. Сосын мен сол жерде айттым, әкеші маған телефон. Бірақ біз енді жылда келіп жүрміз, бұл жерден біз демалып алып жүрміз, қанша адамның жазылғанын көрдік, қаншама ақсақтардың түзелгенін көрдік, біз бірақ айналайын өзім жылда келген әдетімізді орындаймыз, ол болмайды деп. Сөйтіп айттым, телефонын маған бер, мен соны енді өзім қабылдасайын деп. Сөйтіп қабылдасқан кезде анда Оңғар деген жігіт маған, мен сұхбат алдым, мен ана имам солай айтты, менде шаруам болмасын, Құдай айтса мен ата берсін деген сияқты өлең айтты. Енді уақыт өтті ғой, сонда соның Құрасан атаның басында қандай шипа болады дегенде, мына біздің тыныш жолымызға шипа болады екен, суының өзінде де қанша, мен соны мына сайтқа жаздым, суының өзінде қанша шипа болады, мына соны құдықтың өзінен Құран оқып алу керек екен деп сондайларды жаздым да, кейіннен маған ой келді, неге мен осы әулиелердің бастан осы алла тағаланы сұрап мен осыны паспортын жасамаймын деген. Сол кезде уәде беріп кеткенмін, мен осы Қызылорда бойынша бірінші паспортын жасаймын деп. Бірақ осының паспортын жасап біз бастадық, қазір 80 шақты әулиенің басын бәрін қандай шипа болады, қандай жүйке жүйеге, қандай адам чакрасына, бауырға, ағзаға қандай ауырғанда қай әулиенің басына бару болады деген сияқты, біз қазір осының әр әулиенің басын осы паспортын жасап бастадық, бірақ шамалы тоқтатып тұрмыз. Себебі қазір бізге араға мына білімді қауым кірді де, олар мына сакран емес деп өзінің тізім жасады, 500 әулиенің басын неғылды да, оның жүзі ғана осы неғылады деп та, кәдімгі кеңселіп тұрғыда
сонда ана қалай ақшаны меңгеру керек, сондай сосын біз енді тоқтатып қойдық әлден, олар болсын бәрін бітіріп. Киік басын жерге көмсін, артынан Құдайдан жауап алады ғой. Бірақ айналып келгенде ертең бұның бәрін қалып өзін жейміз. Бұның бәрін қазір рухани жаңғырудың қандай екенін қайтадан көрсетеміз. Сол кезде қазіргі біздің ел билеушіміздің, біздің елбасы Назарбаевтан бастап, жастардың алдында осы жақтықтар масқара болады. Себебі өзіміздегі бар қазынаны бір-бірімізден қызғанып, көре алмастық жағдайға жетпеген халықтың өзінің осындай рухани өркендеуін, рухани өсуін өзіміз кешігіп кеткен халыққа айналамыз. Біз әлем алдында енді тағы мынандай жағдай болып жатыр. Мына кезінде бізге хабар келген, ағылшын мына Америка ғалымдары ата жолын зерттеп, осы әлемге танымал болады деген. Сол кезде мен енді қанша деген қандай ақпарат болсын, оның бәрін артын тексеріп өтіп отыр. Мүмкін мына біздің аққуларымыз мына елдан сондай не алды ма, бір сезімге былай түйсікке берді ма деген сияқты менде шамалы күмәнім болған. Қарап отырсаң, қазір Америка ғалымдары адам бойын өрсуді қазір фотоаппаратқа түсірудің аппаратын жасапты. Фотоаппарат кәдімгі суретке тартуды. Сонда әр адам бойында өзіне байланысты оның меңгерген тақуалығы, дінін бәрін анықтауға болады. Міне бізге кезінде өте байлық атамыз мына қойдың басынан бұрып өлтіріп, миын шағып өлтіріп, ал өліп қалады. Жүрегін кәдімгі тілі жіберіп суырып алса қой өліп қалады. Сөйтіп жындатанған ғой. Сөйтіп зерттеген бұл қалай сонда? Жүрегін суырып алсам да өліп қалады. Басынан бұрсам да қой өліп қалады. Сонда жан деген қай жерде болады? Ана жан шығып кетеді ғой деп. Жан деген не деп? Әттең менде соны суретке тартатын құрал болса, мен осыны дәлелдіремін деп армандап кетті. Өте байлық адам. Қазір біздің уақыт деген сол заман келді ғой. Мына камера бар, бәрі бар. Бірақ менде де сондай өте байлық бір арман бар да. Адамның өрісін, соны түсіретін сондай біз мына аппарат шығарса, әттең біз көп нәрсені дәлелдіреді. Мына масқабы болсын, бүкіл мына салафизм бәріне осынан бір кішкентай ғана ғылым арқылы, осындай дәлелдеу арқылы осылардың бәрі тосқауыл керек. Енді бір жағынан тағы да біздің көп осы халықтың қазіргі оболочкасын айтып отырғанбыз. Оболочкасын сол оболочка өрісіне байланысты, сол өрісіне байланысты біз қазір сол дәлелдеп тұрамыз. Бізде қазір ішкі дүниені анықтау несі бар Құран арқылы. Сол мысалы сол өрісіне қарап отырып, біз мына үлкен психология әлемде ең жоқ психология бізде болады қазақ халқының. Үлкен осыдан кетіп жатыр. Сосын бізге түсті мына қазақ халқының сендер ғалымдар қазір шешілмеген математикалық есептері бар, менде сызбалары бар осыны. Осыны қазір біздің ең керемет деген әлемнің де бүкіл математиктер оны шеше алмайды. Соны дайындайтын бізде математиктер дайындауымызға болады. Міне ғылым деген. Бірақ оның бәріне ағылшын да тілінен, басқа латын таңбасынан қазақ тілі кележасын оқытуымыз керек. Орыс жолын. Осындай ғалымдар дайындаламыз. Біз дін ғұламаларын дайындаламыз. Біз қазір мінекей ақпақтылықтың жоғарғы дәрежесін меңгерген жастар шығарамыз. Қандай ауруға да ем шипа табамыз. Сол қазір миллиардтаған осы айтып отыр ғой, енді елбасымыз да қысылған шығар, мына біздің мынау электр энергия мына жарық несінің құнын көтеру керек, нені көріп бір инвестиция тарту керек. Оның бәрін керегі жоқ. Жарықтың құнын біздің Алла тағаланың өзінен сұрап, бізге арзан жарыққа бөлемін деп отыр. Алла тағала міне қалай неге деген оңай жол бар. Оңай жолы ен қысқаша ғана оңай жолы, мысалы қазір Астанада қысты 2 градус төмен болатын болса, қаншама электр қуаты өндіріледі. Қыс бойы ия болса, қыс болмаса, қаншама электр энергия қуаты өндіріледі. Мысалы, оны Құдайдан сұрап аламыз. Құдайдан сұрап аламыз. Құдайдан сұрап алатын ең төте жолы, мысалы мен енді уәде берер едім да, кейбіреулер енді мына серік қосын шошып кетеді, мына келгендерге айтамын, айналайын, біреу баласы жоқ, біреу әйелінен ажырасып кеткен, біреу сондай бір үлкен бір ұрқан жатқан, біреулер мысалы дәрігерлер мынандай айтты, емделмейсің деп айтқан, мен соларға бұның бәрі болады деп. Мен Құдайдың атына уәде берейін деймін да, шошып кетеді сонда. Мен айтамын, қой асып құрыс болады, мен Құдайдың атына уәде берейін, бірақ сен сол Құдайдың айтқанын жүргізесің бе деп. Кімді? Құдайдың саған мінекей киіміңді былай қыл деді, таза арам тамақ ішіп еді, еш жерде міне. Сен бірақ онымен жүре алмайсың ғой. Егер сен мен жөн жүретін болсаң, сен мыналардың бәрі Алла тағала өзі емдейтін деп. Міне осындай қазір бізде жағдай болады. Қазір бүкіл мысалы аурудың да бүкіл ненің де қуаттардың көзі адамның өзінде тұр. Егер де біз қазақ халқы мінекей тағы қалай деп отырсыз, екіншіні мына елбасымыз қазір орамалға ұқсап беріп әйелдерге деп атын болса, біздің ауа райы тек өзгереді. Шынымен өзгереді. Жылда қарай қар да болмайды, көктемдегідей аласапыран да болмайды. Етегін жабатын қазақтың дәстүрін бірақ қана заң керек та, сол бір заңменен біз миллиардтаған қаржыны үнемдейміз.
оны былай қояйық енді, бір ғана Иса пайғамбардың басын көтеріп алып, міне оны мойындамай ақ қойсын. Бірақ әлемге Құдай өзі жетелеп алып келеді да, әлем халқы сол жерге жетеді. Біздің экспомыз деген нәшіне қалып қалады Иса пайғамбардың арқасында. Енді осы Астананың бағында жеті әулие бар, жағалбай. Егер осылар көтеретін болса, Абылай хан басын жағалды. Жағалы адам. Егер біз Абылай хан атаның басын көтеретін болсақ, экспомыз деген нәшіне қалып қалады. Біз экспоны билет алып шақыратын болсақ, қазаққа не болса, қазақ халқы Абылай хан атаға сәлем беру үшін бәрі өзін өзі ағылар еді. Оның бір жолын құмын бар, оның бір тамағы бар. Біз ішінде теңгені айналдырамыз ғой. Теңгенің құнын көтереміз ғой біз. Өзіміздің ішіміздегі. Енді бұл біз егер де біз Жапониядан Жүсіп пайғамбарымыздың басын несін құпырағын әкеліп жерлейтін болсақ, міне біздің үлкен онымен бізге нығмет қоса келеді ғой. Тек сол сияқты отырар кітапханасы тұр. Егер де біз отырар кітапханасын ашу дәрежесіне жететін болсақ, бүкіл әлем қазақ халқын зират орнына алып алады дейді. Ол кезде Меккенің өзі төмендеп қалады. Өйткені Меккеге мұсылман ғана зираттар болатын болса, мына ислам дінін меңгергендер, ал енді мына отырар кітапханасына, мына Иса пайғамбарға бүкіл әлемдер келеді, бүкіл христиандар келеді. Біз осының бәрі өзімізде тұрған ғой, туризмде бәрі бол үшін, бірақ неге біздің жағы айтып отқан біздің гендерлік саясатымыз да келмейді. Біздің мына кесегі экспоны көрсетіп бар, жастар жүр, қалай болса солай көтін ашып жүрген, шаштарын шашын жайып жүрген, осыменен біз қазақ халқын этно, біздің ғана дәстүріміз этноға айналып кетті. Неге осының бәрі тұрған масқаралық қой. Ал біз неге осы бізге этно емес, ал қазақ дәстүрі әр үйден екі көрмейді шетелдіктер? Неге біз көшеден оны көрсетпейміз? Міне осының бәрі енді Астананы тағы да мынау не бар, нұрлы қалаға айналдыруға болады. Болса да айтып отыр ғой, ол қалай нұрлы жер. Біз Астана қазір қарап жүрмін, бос орындар бар. Мына бүкіл әулие әмбиелердің, батырлардың жан жақтағы мына Астана болғаннан кейін біздің енді бас қаламыз ғой. Соның топырақтарын әкеліп мұражай жасау керек, зираттайтын. Ол жер тыныш болу керек, кәдімгі мына саябақ дейді ғой. Сол жерге барып мысалы әркім біреу аян көреді. Мысалы біреу барып бекет ата аян көреді. Ол бекет атаға ол сен қызмет бар, несі бар, барып келемін деген қанша жүр? Ал бекет атаның топырағына келіп жерлеу болады ғой. Сол жерге құран оқиды, аянына жалғанады. Сол сияқты Алматыда қаншама әулие әмбиелер жатыр. Сол сияқты мынау бүкіл соның біз осындай орындарды Астанада ашатын болсақ, мынау батырлардың саяжайы, мынау әулие әмбиелердің, мынау ақындардың саяжайы деген сол жерге халықты кәдімгі алдына рухани полиция қойып зираттайтын болса, дәретіне алатын болса, міне өзінің өзі туризм деген Астана енді сонда Астана нұрланады. Астананың ауа райы өзгереді. Астанада қазір үкім түсті, ана отырған терезенің алдында тұрған құрма өсіп тұрады, ана үшеу. Маған Әсет есе кешіпке құрма өсір деді, бірақ оны бір тыңдамайды, айт деді. Сондықтан менің алдымда үйден өсіріп отырмын да, мінекей көрейін енді. Сол міне үш өседі екен, өсіп тұр енді құрма. Енді соны 40-50-ге жеткізсем, яғни осы жерден құрма өсетін өсіруге болады ғой. Алла тағала рұқсат берді ме, бәрі болады. Біз осындай мына дүниенің жағы, ал енді мына ғылым деген қазір елбасымыз осындай үлкен масқараға ұқсайын деп отыр біздің ел билігіміз. Ғылым үш тілмен, ағылшын тілмен деген оның бәрі масқара. Ғылым қазақтың тілінде, ғылым қазақтың дінінде тұр. Сол ғылымды біз қазіргі мына жастарымыз болашақ әлемге маңдай жарқырап талай нобель сыйлықтарын алатын біздің осы дәрігерлерімізге соның бәрін бағын осы ел билікпенен, осы дін мазхаппенен өзіміз байлап отырмыз. Неге ашуға болады? Тек рұқсат керек. Мінекей қорытындысы мынау көптен бері енді бір арасын үзіп алдық ағайындар, айтылатын әңгімелер көп, жазып жатқан сіздердің жазып жатқан мына пікірлеріңізді оқып жатырмыз. Бірақ айналып келгенде бәріміз бір қазақ деген бабамыздан, ұлсайы анамыздан, алаш деген мына есікте жатқан бабамыздан тараған бір бұтақтың, бір ағаштың жемісіміз. Бәрін айтты, бірін айтты, біз қанша бір бірімізді жек көре білейік, біреуіміз саясатшы болсақ, біреуіміз масқаршы, біреуіміз тарихашы, біреуіміз болған айналып келгенде, біреуіміз салафит, біреуіміз жаңағы вахабист болғанмен де біз бәріміз бір ағайынбыз, бір қанымыз, бір тегіміз, бір сол тот ағашын жемісіміз. Сондықтан айналып келгенде біз бір бірімізді тұмсығандай, бір біріміз ағайындай, бір бірімізді қалай да өзіміз жек көрсек те, мынау сенің қазаң, сен ананы вахаб деп тұрсың да, мынау сенің туысың деген сияқты біз пікірді қатын біз ол үшін бір ақ нәрсе ғана бар,
Біз онымен масқаппен де көгеріп көктайтын 25 жылдан бері бірде бір әуле шыққан жоқ. Кезінде осынан 4-5 жыл жазған ғалымдар, жалған ғалымдар дайындайды мектеп ашылады деп қазіргі жалған ғалымдар шығарып жатыр. Біз мына елбасымыздың ұстанған саясатыменен, рухани саясатымен де ешқайда бара алмаймыз. Біз мына алып отқан тарих жағына соқылық қол беріп бәріміз Құрбанәлі қол беріп онан ешкім әуле болып айналып кете алмайды. Біздің бәріміз айналып келгенде Құдайымыз бір. Құдайымыз бір, бір Құдайға, бір Аллаға жалбарыну, я ата дәстүр. Әр ата дәстүрін меңгерген адам, соның бәрі өзі еркін. Ол ешкімге бағынышты емес. Ол тек өзінің әруағынан қабырлы, ол Құдайға ғана бағынышты. Ал енді Құдайға бағынышты адам, ол бір-біріне ешқашанда мынау жаңағы жек көру деген махаббат сонымен байталып отыр. Егер біз бәріміз Құдайға бағынатын болсақ, біз әруағымызды осы бір әруақта ұруда болмайды, бір дейтін болсақ, мысалы әруағымызды сыйлайтын болсақ, сол дәстүрімізді келетін болсақ, бір үлкенді сыйлауды үйренсек, кішіні ізеттілікті үйретсек, біз сонда ғана біз қазақ боламыз, сонда рухани жаңғырамыз. Сол рухани жаңғыруды оның елбасының да қолынан келмейді, рухани жаңғыруды біздің ғалымдардың қолынан да келмейді, оның қасын ақын жазушысында сіздер рухани жаңғыруды біздің де қолымыздан келмейді. Әркім өзін өзі отбасын рухани жаңғыруымыз керек. Әркім өзімізді өзіміз түзесек, біз бүкіл қазақ елін түзейміз. Біз қазақ елін түзесек, біз әлем түзейтін Қытайдың да, орыстың да, мына миллиардтаған үнділердің де аққалы қазаққа ешқашан да жүрмейді, жүргенде емес. Біз сондай елге айналуымыз керек.